шымкент жасыл аймаққа енді қауіптен індетке шалдыққан науқастар санының азаюына байланысты инфекциялық стационардағы төсек орындардың басым бөлігі қысқартылды ауруханаларда жалпы саны 397 науқас ем қабылдауда сондай ақ шымкент қаласында індетке қарсы вакцина салдыру тиіс азаматтар 100% екпе алған алайда халық санының артуына байланысты екпе алатын азаматтар саны тағы өсіп жатыр сырттан келген студенттер бар көшіп келген азаматтар бар, сондықтан, сондықтан да тағы алпыс мың тұрғынға осы инфекцияға қарсы вакцинация салу жүктелді сондықтан қазіргі қаладағы егу пункттерінде вакцина салу жұмыстар жалғасуда қала бойынша жалпы егу жұмыстарымен айналысып жатқан қырық бір медициналық ұйымдар бар ол анау бастапқы алғашқы медициналық көмек көрсететін емдеу мекемелері